Шымкентте кинопарк компаниясының 3-ші кинотеатры көрермендеріне есігін айқара ашты. Бұл еліміздегі кинопарк 4 брендімен ашылған Наурыз Парк ойын-сауық сауда орталығында алғашқы лазерлік кинотеатр. Орталықтың ашылу салтанатына Қазақстанның эстрада және кино жұлдыздары арнайы қатысты. Кинопарк осыдан 12 жыл бұрын алғашқы кинотеатрларын ашуды Шымкенттен бастаған, ал бүгінде елімізде компанияға тиесілі 70-ке жуық кинозал мен ондан аса заманауи кинотеатр көрермендерге қызмет көрсетіп келеді. Жаңа жайлы мәдени орынға келушілер де көп. Мұндай театрлардың көбейгендігі әсіресе отандық киноиндустрия саласында жүрген азаматтарға серпін әкелері сөзсіз. Бізде осы ең көп кинотеатрлардың бірі осы 3-ші қала, қазір Шымкент қаласы. Сондықтан сұраныс өте көп. Бұнда енді әлде де кинотеатр ашуға болады. Бұл кинотеатрдың дизайн, біздің кинопарк дизайн деген группамыз бар. Солар жасаған дизайнымен өзі шағын. Лазерлік кинопарк 4 көрермендеріне арнап алғашқы көрсетілген отандық режиссердің төл туындысы Томирис фильмінен бастады. Тарихи киноға келушілердің де саны аз емес. Мұндағы 4 залдағы 330 жанғажайлы орындықтар мен жабдықтар Еуропадан арнайы алдырылған. Ал сандық проекторлар мен соңғы үлгідегі аудиожүйе құлаққа жағымды әсер қалдырады. Соберись. Еще быстрее. Дочка. Ең бастысы қазақтың киносы көбейсін, өзіміздің отандық кинолар көбірек түсірсін. Жастарды жаман нәрсеге жетелемейтін, осында үлкен-үлкен кинотеатрлар болсын, тағы да басқа да дүниелер ашыла берсін. Кинопарк көрермендерін ұмыт қалдырған емес. Апта бойы түрлі жеңілдіктер мен қызықты фильмдерді осында тамашалауға болады. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24, Шымкентте.